қала берерің тоқтамағай, хан түйесін соймайды көп қаламай. Ассалаумағалейкім шежірелел, тауға тамыр жайғандай көк қарағай. Ақын елдің еркесі кен жолындай, ағасы мен апасы көп баладай. Батырды шайраттан түсіріпті, қызыл тіл нар жетектер ноқталамай. Қар өлеңім қайнасын бұрқ-сарқ етіп, ақ құман түкіргендей шоққа қарай. Жүзіптің де көзінен жебес өткен, ер бабам бізден ерлік жоқтамағай. Әй, армысың жау керелдің ұрпақтары, оқтан жылдам жүгірген оққа қарай. Әй, білсемде демім бітіп өлерімді, білмеппін бұл өмірге келерімді. Дүниеге келгенде таң қалғаннан, екі жыл білмей жүрдім не дерімді. Бесіктен белім шықпай, буын қатпай, бесік жермен сіңірдім көнерімді. Алматым мың жылдығын құтты болсын, шаттығыңнан құрлықта кеме жүрді. Көктеммен қол ұстасып айтыс келді, жайқалтып жасыл жұпар жілегімді. Желтоқсан зардың соңы құттың басы, қуаныш пен қайғымыз тең өрілді. Қызыл аяқ қан кешіп зұлмат көріп, жеңіліп тұрып ұлтым жеңе білді. Алғашқы бақ соңғы үміт бұл бостандық, соңғы үміттен айырылып не көрінді. Асынып тым қатты айтсам сақтандыру, анашымдай сүйемін мен елімді. Әй, өмірдің ең азабы отын қылу, өз қолыңмен өсірген терегіңді. Әй, пілдің де пілі бар ғой піл дегенмен, жырдың да жыры бар ғой жыр дегенмен. Жүрсін ағам жұп тапты жаңылмастан, жұма сайын жүлдалған жүлдегермен. Армысың керек үйдің кер құласы, тайында оза шапқан мың дөненнен. Өзі жуған, сошындым өзі жуған кір көйлегін, 30 жасар бір бойдақ жүрдегеннен. Пенделер серімін деп сайран құрар, перзенттің тәтілігін білмегеннен. Ал інім көк мойнақтай көсіле шап, көктем құсап көк белді гүлге көмген. Айтысқан неге келдің бір сөзіңе, риза боп қайтпаса бір көрермен. Әй, Аспанбек айтты деген сөз көп болсын, Аспанбек алды деген жүлделерден. Бісміллә бір сөйлейін әу бесін ауа. Не сарқыт бұйырады, не сыбаға. Келгенде жағасына әу есен тайдың. Ғашық боп қалуш едім есім ауа. Менің де маңдайыма әу жазылыпты. Ордасы оғландардың осы қала. Ассалаумағалейкүм әу Алматыдай. Адамзат баласына бесік ана. Алаштың айырылған әу арыстарын, бауырына басып жатқан жесір ана. Ағудай шіркін өтедай бір күн сағатта, миллион сонды ойын күлкің, халәлә күләйлә шапалағын қайда бес. Шап! Ау, нұреке тиме намысқа,
әлің жетпесе алыспа. Тығылып жату қамыста жараспайды барысқа. Отыздағы бойдақ деп шыдамды тауыспа. Бойдақ болсам не бопты, шаба бермегін алысқа. Өзімде жуа саламын батпағыма, балаққа батпақ жабысса. Соғыстан кейін қазақта үйленген жалғыз сен емес, өзіңнің сөзің еді ғой құлағыңа таныс па? Таныс. Үйленгендерде жерде жүр кетіп қалған жоқ ғаршқа. Адамның болмас дегені барлығын Құдай береді қарсы жүзген мен ағысқа. Ол рас арман болмас ет, бір қызы мен қазақтың төсекте басым табысса. Ол күнге де жетерміз асықпай жүріп үйленген арғы бабам қанышта. 37-де үйленген Әлихандай арыста. Шалақын айтқан жігітке 50 жаста түгемес сүйгеніменен қауышса. 13-те отау құратын қазбектердің заманы кетіп қалған ғой алысқа. Ақындары биіктен сөз қылатын Алматы, Мұқағали қабағын тоздыратын Алматы, кешегі Шәкен атамның даңғын көрген Алматы, ол түгілі мағанды алтын берген Алматы. Алматы деген Алматы, жүрегінде қазақтың алтынмен жазған мәңгі аты, тірлігі тамұқ болған мен Алматы жердің жәннаты ай. Алатауым бармысың, сақ патшалары жерленген, барыстан таңба бастырып қаласына мөр берген. Үйсін шалдың кезінде кім бар ет саған тең келген, императоры Қытайдың қызын әкеп беріпті алтын артқан керуенмен. Түркіш қағанатының патшалары демалып, ханшалары емделген. Атақты ақсақ темірде ғашық боп қалған қала бұл, алмасын алғаш көргеннен көне талқиздің атағы, шеберлердің шақары, ұсталық жолын меңгерген. Есікте жатқан бабамның бесігін алтын тербелген, жолбарыс ханның тұсында Райымбектің қылышы ата жауына сермелген. Әлмерек абыз өткен жүр бір басымыңға теңгерген. Тезек төренің мекені, тезек төренің мекені, сүйінбайларға төр берген Құлманбет пен Жамбылдар, өлеңде көшпес даңғылдар сүрінбей өткен көмбеңнен. Жұматайлар өтіпті төлеген жүрген жерлермен, қап топырағыңды кие қып қылғаламыңа сүйеніп, қасымдар қанша шерленген арман қала едің ғой. Ақындардың барлығы ауылда туып сенде өлген, жасай бер мәңгі Алматы керегесін кеңгерген. Наурызың менен құттықтап сарыарқадан мен келгем. Жер ұйығы Жетісу, жұмыр жердің сәнісің, жұмақтан ғана кем көргем. Сені жырлап өтермін шыққанша жаным кеудемнен айы-ай. Келдің бе шалдың баласы, алшыннан туған абадан, арғы бабаң алаштан, бергі бабаң әнестен, мың жылдар өтті арадан. Адай атаның баласын қызырға алейхиссаламның кіндігінен тараған, сегіз арыс жұрт едің шұбаты кетпес шарадан. Пірбекеттің қонысы мешітін тауға қалаған, топырағына түлеген 362 әулие қасбиқын таңға санаған. Әр уақты ер қосай алып боп туған анадан, Иса досан Құдай ке қозғасам дүлей қараттан. Ер әулатқа ер салып жорықта жүріп ән шалып, парсының жұртын қанаған түрікмендерді талаған. Жестірнақты кескілеп таутайлақты өлтірген, есек мерген ер өткен хан болып озып қарадан. Аласармас ақтаулар, абыл нұрым ақтаңдар, аузын алаш қараған қашағандай атаңыз, қой бағып жүріп түс көріп, домбыра беріп қолына аян беріпті қарадам. Қиқу көрсетсе аламан, бізде үміт күтеміз тұлпардан туған тағадан. Олар елдің ұлы деп саған сеніп отқанда, асып туған бабадан біреу болып шықпағың, тауып алған даладан домалап кеткен шанадан ай.
сені ақын десем мысық табан, сөз айттың ғой аузымды тұшытпаған. Шанадан түсіп қалған деп қалдың ба? Дұр абзал еді тілімді қышытпаған. Маңғыстау қазақтағы ең ыстық жер, ауылымнан ұзасам үсіп қалам. Ақтауда жазда да жаз, қыста да жаз, осыны да білмеді ау пысық балаң. Әй, Маңғыстауда 12 ай қар болмаса, мен сонда қайшанадан түсіп қалам. Қызыл тілмен сайрау бөлек. Аспанбек бір қызға жіп байлау керек. Жүрсін ағам бас құда болып барып, Нұрлан ағам бет ашып сайрау керек. Қазақтың өсім санын көбейтетін үйіңде қызу жұмыс қайнау керек. Ай, көп ақшалы болуды емес інім, көп балалы болуды ойлау керек. Тұрсам масқаран көп. Аспанбек көп екен ғой аспаған көк. Тау болған даладан деп қалды ма? Бастайтын үйгі бүгін бастамаң жоқ. Сәбилері қадірлі кезде тудым. Анамның мейірімі баспанам боп. Әй, жүгермек менің анам сәби түгіл, басынан ақ жаулығын тастаған жоқ. Әй, ұл мен қыз зеңгір көкте самғау керек, қанатын қаршығадай қомдау керек. Адамдарда құстар мен тағдырлас қой, әңгімені қосылай жалғау керек. Қасқалдақтың қанындай аз қазағым, шіл боғындай шашырап қалмау керек. Ол үшін тәрбиеге сауысқандай, сақ қарап алдартыңды аңдау керек. Ана тастаған сарауыздар өзгенің ұясында тоңбау керек. Үкідей түніменен күзетсең де қыздың арын қызғыштай қорғау керек. Ақ қу мойын ақтамақ қарлығаштың маңына қарға құзғын қонбау керек. Иманды қыз ұлтымның болашағы, бүгініңді ертеңнен барлау керек. Қырантекті шалдардың ұрпақтары шымшықтың шиқылына салмау керек. Әй, қырандікі болғасын қос қанатың, тырнағың торғайдікі болмау керек. Әй, біреу болып шықпа деп, Аспанбегінің сөйледің, сәл кішкене тынымдал. Алт сынығы да алтынның, алтын болар дейтұғын. Қазағымда ұғым бар, оны өзің де білесің. Маңғыстаудың бойында 362 әулие, хақ ислам дінім бар. Амал тойын тойлаған, бірліктің қамын қойлаған. Ақ кесенелі құтпаным, көктері алтын қырым бар, оны өзің де білесің. Киіз үйлі қазақта, қазақ түгіл арапта, тауға шапмес салдырған, өзің айтқан бекет пірім бар. Абылақтан қашаған, солардан жеткен білесің, Жақұт Жауһар жырым бар. Қырымның қырық батырын алтай бойы жырлаған, адамзатта тумаған теңдесі жырау мұрын бар. Қырық батырды жырласа, сияқ пай жырау жатқа айтқан қырғыздың Манас батыры әжептәуір мінің бар.
жайсылық жерге шабатын, әлемнен жүлде алатын, білесің адай жылқысын Құбаханнан қалған құлын бар. Айналайын Аспанбек, жеті қайқы Қалнияз, термесін айтып болманып, Америкадан жүлде алған ескелді жырау сүгір бар. Былғары қолғап киюді ұлтымызға үйреткен соқыр бөлтек шыңым бар. Додалардан әлемдік жылда алған сайын бокстан шоқырды ескәп тұрыңдар. Басқұлтта сөйлер қазақша, басқұлтта сөйлер қазақша, башқұртта сөйлер қазақша, Кекілбайып әбіштен жеткен таза тілім бар. Жел аяқты сөз өтсем, әмін тұяқ атамды білмейтін ғана кімің бар. Біз түгіл патша жатқа айтқан әр қазақ менің жалғызым деп жүрген сабыр, деп жүрген сабыр ұлың бар. Алматыда оқыған, даналықты тоқыған Светқалидай ығым бар. Төрт мезгілдің бәрінде ұлттық киім киетін, қазақтықты сүйетін Маңғыстауда салт пен ырым бар. Сәлем еткен келіні, сарқат таққан керімі, шашбау таққан бұрын бар. Киіз үйін басқұрлы, көру үшін көз керек, жырлауға сұлу сөз керек, жалғаны жоқ шыным бар. Маңғыстауға жұртымды бастап келген ұзалда ер сотандай ірім бар. Хиуа мен орысқа салық салған кезінде сүйінғара дүрім бар. Сен айтсаң баян ауылды, мен де айттым Маңғыстауымды. Әйтпесе оны білетін мұны отырған халықта ай, теңізден терең білім бар. Шабаспан. Ау айналайын нұреке, қысыр сөзге құмарсың, адайсың деп айтып ем кеудеңді тарстар сұрарсың. Жаңағы бабаларыңның ізін басқан жырауысың, бірақ қауырсыны ұқсас боп қарлығашта тумайды, сөзімнің мәнін ұғарсың. Кім болсаң да нұреке, қорқайын деп тұрғам жоқ, аха, адай болсаң боларсың, құдай емес шығарсың ай. Нұрекемді өсіп қалыпты бір көріп едім тайында, таяқ дейді бұл қазақ намаз үйреткен аюға, қайта қайта бойдақ деп түсе бердің уайымға. Жылайды деген ол рас, қабығынан айрылса адам түгіл қайыңда. Айналайын нұреке, мен үшін батпай уайымға, қалың малы шешілер бір қарындасыңды дайында. Бұйыр түсенді ағайын кездесетін шығармыз, Нұрланның қарындасының қызы зату тойында уайым. Тыңдасын онда бұл Нұрлан, қазақ деген неледік, бір батыр шыққан мың рудан, ауылыңды айтқан мен Алматы жайлы нұреке, ештен айта алмадың, көңіл досым мың қылған. Мен айтайын ендеше ерлерімді кешегі, аман қайтқан ауылына қырық жылдық қырғыннан, қызыл жолбарыс қарасай қарсы келгенін құл қылған, қызын алып күн қылған ақбалақ бүркіт Наурызбай, тегеуріні теріс бітіп тепсе жілік сындырған. Қабылан жүрек хан келді құрсақтан құдай тағалла, қан ұстап тудырған арыстан жалды Райымбек, іленің өзі жол беріп жігерін жаудың құм қылған. Сұраншы саурық аттанса ата жауы қазақтың, ат көтінде шыңғырған. Жәменке батыр өткен жер, күлкісін беріп қайғалып, ұлт үшін болған мың құрбан, Нияз Бекбай өтіпті жүз жылқыға саудалап. Ішік киген бұлғыннан қаласы түгіл, бабасы түгіл бұл жақтың, қаласының да тарихы асып кетіпті мың жылдан. Менде дарман жоқ екен, алдына шығып алқаны, алқаның Алматымды жырғылған айы. Қатымды сөйлер деп едім таңдайыма татырып, түк айтпадың қатырып,
Адайдан келген ұлмын деп Қарыстар сұрып кеудеңді Қайда барасың ақырып Ел жайын айтар демедім Басқа жаққа нұреке Отырсың ба шақырып Сөз құнын білетін қадірлі қазылар алқасы Қарақылды қағжыратын жерлерін келді Айтысты бастаған Нұрлан Мұсаевтың өнеріне баға беріңіздер. Нұрлан Мұсаев Маңғыстау. Ал көтеріңіздер. Тағы бір адам тұр. Берік көтер. 9-4-9-1-8. Аспанбек Шығатаев Баянауыл. Бір 9-1-8-3-10. Ататегін айтпай-ақ, қайдан келгенін айтпай-ақ, атын айтсаң да қазақтың іші жылып қалатын айтыс ақындары бар. Сондай ақындарымыздың бірі Жансая. Жансая Мусина. Ақын Астанадан келіп отыр. Олжас Отарұлы. Көптен көбен жүрген ақынымыз еді. Бүгін өнерін байқаймыз. Оу! Аман ба алашымның алматысы Самғатқан саңғиялдың қанатын шын Ауылда асық ойнап жүрген кезде Сен маған арман қала болатынсың Құм артып көк төбімін медеуіңе Санама талай тәттой салатынсың Көз дарбап күндіз зәулім ғимаратың Алтынды айдан сырға тағатынсың Арқаңды алатауға тіреп алып, шаттықтың шамшырағын жағатынсың. Қонайып атамыздың көзіндей боп, асқақтап атағданқын дара тұрсың. Міндеки толылап жатқан мың жылдығың, ғасыр мен ғасырларға таратылсын. Жұлдызы бейік жанған жұрт қайналып, ұлғызың шаттық бенен таң атырсын. Әрлі өмірін күлденіп одан сайын, әр келінің онынан бала тусын. Үмітті ақтау үшін тұрыстылың, сөзінің дәлелдемек дұрыстығын. Нұр ағамның бастаған нұрлы жолы жалғаған болашаққа үмітшімін Алатаудай ағалар аман болсын сақтайтын қазағымның тыныштығын Ассалау мағалейкум арда қазақ Білетін бақ береке ырыс күнін алашқа ат шаптырып тойлап жатқан Ағайын құтты болсын ұлыс күннің ай Оу, кім ғашық болмас сендей айдай қызға, атағыңды мұн елге жаймаймыз ба? Сағанда сертіне берік жігіт керек, жүретіғін табаны таймаймызға. Немене балдызымау саған біздер жігітті дауыс беріп сайлаймыз ба? Ай! Отырмын біз бір терек сіз ғайын деп, қыз дайын болса егер біз дайын деп, Жансая сен секілді балдыздарды келіп ем бүгін біраз тұздайын деп, жілік майын азайып қалғаннан соң жігіттен де қалыпсың мұздайын деп, мен сенің арманыңды орындайын, кәделі кәсібімді бұзбайын деп ай. Оу, мен едім айтыстағы ақ беренің, қаймықпай қарағылды қақ бөлемін. Жанға жақын балдызым болғаннан соң, бал мен шекер секілді тәтті өлеңің. Оң жақта отырған қыз болғаннан соң айтылып жүр ғой әлі әттегенің
әнің менен сәнің де келіскесін. Шорабек ағамызға ап беремін. Жездеңнің бір айтқанын орындасаң, айтысқа асып тұр ғой нақ беделің. Шорабек пен некеңді қиып берсем, басыңа қонып тұр ғой бақ дегенің. Желпініп жеті суға келгенің де, желкенің көтерсеңші ақ кеменің ай. Жеңгетай болып кеткен бе? Біз мұндай арамдардан сақ келеміз. Желкенін көтердейсің ақ кеменің, Шорабек болып тұрма ақ кемеңіз. Оды. Ол ағамыз алпыстан асқан шығар, біз мұндай шалшауқанды жат көреміз. Оды. Кескілеп көк үйімді тілетесіп, ашпады Олжас Отар күлі бесік. Жарты ғасырлық адамда қандай күш бар? Барады жансаяның күдік өсіп, сен қалаған адамға кетелмеймін, арманымның келсе де үміт өсіп. Шырағым айтып отқан ақ кемеңіз, қайық боп қалған шығар түбі тесік. Игагай, игай, игагай, игагай, игау, игагай. Шап! Оды. Мен өзі Орал дейтін жақтан келдім. Мекені небір-небір мақтаулердің. Екелі ел жұртынан ажырамас мекені Махамбетті яқтан кердің. Оды. Бөкей мен Шығай Жәңгір есімдерін тарихты қопарғанда тақтан көрдің. Біз жақтың жігіттігіл қызы батыр. Соғыста ерменшікті саптан көрдің. Сырынбей сүрінбейтін шешенеді еңбегі өтелгенде яққан дердің. Әнжірі еш уақытта үзілмеген мұхитпен қарекенді тапқан жердің. Дина мен сейтектердің күй ойнаса, кеудеде тоңы жібір қатқан жердің. Алматы сөзін айтып келіп тұрмын жайықтай қазағыма мақтан жердің. Ағайын аманбысың есенбісің. Бірі деп салт дәстүрі сақтау елдің, сәлемін жеткізейін бірлікпенен, қоңырқай тірлік кешіп жатқан жердің. Игагай, игай, игагай, игагай, игау, игагай. Жезде, бойдағы арылам деп күнәлерден, молдасын қалмайтұғын жұмалардан. Айтыста он жыл бойы көрінбедің, шықтыма түрлі-түрлі сынақ алдан, бірақ сен оған бола уайымдама, ешкім жоқ сені іздеп шырақ алған. Қайтадан ол өнерді дәріпте деп беріпті бір мүмкіндік мына жалған. Оды. Жездеке, ақынсың білетұғын сөз бағасын, ол өнер шетке теппес өз баласын, ауырмайды жүректің авторысың. Оды. Кезінде алған ән ғой өз бағасын. Рахат сенің жүрегің ауырмайды, ештеңені уайымдап тозбағасын. Балдызың аямайды деп айттым ғой, әлі де өзгерген жоқ көз қарасым. Бұйырса айтыстан соң үйіңе барып, инфаркт деген әнге сөз жазасың. Игагай, игай, игагай, игагай, игау, игагай. Оу! Ол рас, мен өзіңді сұрап алғам. Ештеңе таппайсың ғой сынағаннан, он жылдың орны толмай жүргеннен соң, жылы сөз естімейсің жылағаннан. Балдай татты балдызым болғаннан соң,
келібім құрғалмайын деп сыбағамнан. Шалқарбай не, балдызау ол жасың не, еркектің барлығында бірақ арман. Оу, сен болып өнердегі дәнекерім, өзіңді бүгіннен де ән етемін. Грузиннің қызына ғашық болып Жамбыл атам ұмытқан шал екенін. 75-те атамыз Асанәлі ұл таптырып көрсетті нар екенін. Осыдан ақ жансая біле берші 80-бай 90-байдың бал екенін. Күйеуге тимей жатып білмейсің ғой шалдың ғана өнері бар екенін. Ай, жансая көңіл бөліп маған бола, инфаркт болады деп алаңдама. Қашанда қысылғанда дем береді жаратқан жақсы менен жаманға да. Жүрексіздер шетелден келіп жатыр, жүгенсіздер көбейіп қоғамда да. Жетім менен жесірін қаңғыртпаған кешегі жаугершілік заманда да. Арсыздықтың белгісі осы емес пе, асфальттен туалетте қаған бала. Жүректің дертіменен ауырады, жүрегі бар иманды адам ғана. Оу, ал бүгін көтеріліп көңіл деген, екі рет берілмейді өмір деген. Жан басы бүтін балдызым болғаннан соң, әзіл қалжың күтесің ебір менен. Қап-қара қайыспенен қаптағандай, суретке түсіпсің ғой негір менен. Намысты табанға сап табалабай, қыздарым өзге ұлтты жағаладай. Ұнатуда өзге ұлттың жігіттерін, өзінің қазақтарын бағаламай. Жетегінде кетіп жүр талай ару, қарғаға ғашық болған шағаладай. Қыздарға қырық үйден тию деген қасиетті қайран даналар ай. Фотоға түссем не болды негір менен, отсын ғой күдіктеніп керім менен. Мен жайлы қалай жаман ойлайсыңдар, басыңнан бір қояйын ба темір менен. Жансая қалай жауап қайтармайды, сен дұрыс түсінгейсің қайт ондайды. Қазақтың жігіттері мен дегенде аузындағы сөздерін айта алмайды. Солардың намыстарын қайрағым кел, байыпқа бармай жездем қайқаңдайды. Суретке негір менен әдейі түстім, одан менің ештеңем шайқалмайды. Өзімді қызғандырғым келіп кетті, осылай түсіндіріп айтам жайды. Өйтпесем өзіміздің жігіттерден ешқандай движение байқалмайды. Сынақ шақтарда да қазағым шығушы едің саптандары. Білмеймін адам азып барады ма, қайғының тоны барат қатпарлана. Адамды адам өлтірсе таңғалмаймыз, кетті ғой азаматтар атпалдары. Сәбиге де көрсетеді зомбылықты, зомбилер жердің бетін қаптауда ма. Ата-анасын тастаған балалар бар, балаларын тастаған ата-ана бар. Келмейтін ешбірісі жақтауға да. Қай қазағым ойланатын шақ келгендей, онсызда халық едік шақтауғана. Тірегің бола алмайды еш уақытта, жүрегі тастай болып қатқан бала. Туасап бесігіне бөлінбестен, туалет есігінде жатқан бала. Игагай, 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 игагай. Шоп!
Ал саған бұрылайын данышпаным. Жырымның бәрін саған бағыштадым. Ақырып отырсың ғой арыстандай жапырып кететіндей алысқанын. Айтыста бірнеше жыл көрінбесең, сағын айтысты сағынып жүрсең осы уақытта неліктен сағыннадан алыстадың? Ауылыңда атақты налоговый боп біздей жалаң аяқпен жарыспадың. Халықтың мұңын айтпай ел алдында салықтың майлы жерін дәл ұстадың. Олаз болып атақты әншілердің әніне сөз жазудан ауыспадың. Олаз болып Тараздыда тастап кеттің, Астанада жақсы деп табыстарым. Барасап шенеунік боп кеткеніңде мен үйде ауызымды ашып жаға ұстадым. Су жаңа джипке мініп шалқайғанда елордалық байлардан қалыспадың. Сол кезде балзыңды ғой еске алмадың. Шіренген шенеуліктер боп таныстарың. Айтыстан қандай пайда көздеп келдің, қызық болды аяқ асты жабысқаның. Кезегіңді бергенде өзің айтарсың, естіліп жарқын-жарқын дауыстарың. Азуын ақшасы бар жерге ғана батырып жүретұғын арыстаны. Игагай, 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 игагай. Шып! Жиналыс деп жүресің, демалыс деп жүресің, жүгіресің қалаға, жүгіресің далаға. Қамын ойлап салықтың, қанын іштің қалықтың, шаршамайсың жездеке. Әнін ойлап ернардың, нанын ойлап қайраттың, шаршамайсың жездеке. Теріске еп шапанды, алып қаштың апамды. Шықпағасын айтысқа, мұтып қапсың мақамды. Меніменен ойнайсың, балзым деп қоймайсың, тілің құрсын жездеке. Қайын жұртқа көп барған, күшік күйу боп қалған, түрің құрсын жездеке. Енді саған не дейін, тасы берсін мерейін, бірден айтқың кеп отса, кезегіңді берейін. Барам сізден қайдасып, жаныңызға жайғасып, жайланайын жездеке. Айтарыңды айта ғой, айта алмасаң қайта ғой, айналайын жездеке. Басы да балдызымның құралмай тұр. Сөзі де олжасыңның құралмай тұр. Құдай-ау не боп кетті мына заман, жезеңде аңтаң болып ұғалмай тұр. Балдыздың батпағына батып кетіп, жезеңіз ойпырмай шыға алмай тұр. Көсіліп аламанда шабу керек, көңілім балдыздардың табу керек. Жездемен балдыз болып шыққаннан соң аямай бірін бірі қағу керек. Бойдағы жүрген ағайым балдыздарға салықты да аямай салу керек. Айналайым балдызым, айналайым балдызым, маған енді қарағың, айналайын көзіңнен, кербайзым едің маралым. Айтысып біздер отырмыз, жолдарын жалғап мінеки, бір жанменен сараның төрінде біздер айтыстық, Алматы ару қаланың. Қашық болса жігіттер, негірге неге қарадың? Осыны ойлап ішімнен күйіп те менде жанамын, тағдырдың салған ісінде амалым қанша, амалым. Оу, бірлікті мен бастаған ел қолдаса, ешкімнен Қазақстан кем болмаса. Бар адам әлемдегі біздің елді шіркін ай бір көрсем деп армандаса.
Осылай ақындарың айтысқанда мәшине сыйлық болсын, еңдалбаса жасыңа ар кәріңе иман беріп, басыңа бақыт төмір мәңгі орнаса. Сәбидің үні естіліп әрбір үйден, фәнидің ләззатына шөл қанбаса. Парақорлар халықты қанамасын, тойынып жерінгендей қаннанмаса. Қазақша сөйлегісі келмейтіндер ауырса ештәріден ем қонбаса. Қазақтың маңдайына я жаратқан осының жартысын бер, ең болмаса ай. Ей, налоговый, сен өзі дау қылдың ғой мұнараны, сөзіңді халқым қалай құбалады. Мойныма қарыз қылып салық салсаң, бойда қыз одан қалай шығалады. Салықты бізді алмаған жігіттерге сал, сол кезде еркектігі сыналады. Әйтпесе күйеусіз қалсын деп жүрсің бе? Қыздарды қарызы бар кім алады? Игагай, игай, игагай, игагай, игай, игагай. Шап! Оде! Бұл олжасты кейбіреулер сынайды, ал өзіме жездем қатты ұнайды. Оде! Ақ жезде деп қағып қойсаң арқадан, далбалақтап мақтағанға құлайды. Ләйлі дейін апам далған ол жас, ол жас. Сендей мәжінің жер бетінде болмас, болмас. Жалғызың ем аяулы, балдызың ем баянды, мұндай бақыт бас кешкімге қонбас. Жалғызың ем аяулы, балдызың ем баянды, мұндай бақыт бас кешкімге қонбас. Қоса берме шалдар мені негірге, солар үшін келгенім жоқ өмірге. Ал осым мен қошта сайық екеуіміз, жан саядан басқа ақынға жеңілме. Сендер даман болыңыздар халқым, халқым. Арта берсін абыр ой мен даңқың, даңқың. Маңдайға не жазылар, жомарт болса қазылар, финалда да жолығармыз бәлікім. Наурыз мейрам құтты болсын халқым, халқым. Жаңғыр секен дәстүрің мен салтың, салтың. Айтыс десе өлер мен, айналайын көрер мен, сендер үшін бағаларым алтын. Өнер десе өлер мен, айналайын көрер мен, біздер үшін бағаларың алтын. Рахмет. Олжас Отар, Астана, Азыр алқасы 8-9-9-2-8-3-9. Жансай әші, Жансай аңыз қандай бар? 1-9. Құртыры қайдасын? 1-9, қалғаны 10. Соңғы жұбы ақындардың, Бибігүл Тілебалдинова деген қарындасымыз Алматы. Бибігүлмен айтысатын Атыраудан келіп тұрған тамаша әзілқой ақынымыз Шалқарбай Ізбасаров. Алатаудың төрлегенде, арманда көргендерде көрмегенде, ассалаумағалейкүм алашым деп алайын амандасып елге менде. Қалайсың бибігүлдей ақын ару, қуандым дәл қасыма сен келгенде. Армысың Алматыдай арман қалам, құшағың ашық бекен мен дегенде. 30-ға толмай жатып обат болған ораздай оғланыңды жерлегенде, олардың алдарынан жарылқасын қайтеміз Алласыне көмбегенде. Наурызда елді жинап айтыс қылған өзіңе ешбір шақар тең келер ме?
маздатып рухыма от беретін мен үшін мединесің кем дегенде. Арқырап Атыраудан келген олың өзіңді айналдырар енді өлеңге. Қысқасы саған деген махаббатым кәдімгі дастан болар кең көлемде. Ләйліге ғашық болған Мәжнүн сынды сезімім ала бөтен сен дегенде. Әгігім, әгігім, шуағын шашыратса нұрда көктен, табиғат тамыл жейді сырға бөккен. Мың жылдық құтты болсын кәрі шақар, ұлыстың ұлы күні жырдам еткен. Күн мен түн теңесетін наурыз келсе, қазақтың күткен тойы бұл да көптен. Алашқа сая болған әз Алматы, баурайын Алатаудың құндақ еткен. Жетісу жер жәннатын қорғау үшін қаншама батыр туған ұлдар өткен. Бахадыр Райымбектер қан мен жанын жолында азаттықтың құрбан еткен. Кешегі желтоқсанда боздақтарға айтақ пен үрген иттің тырнақ өткен. 40 жыл Алматыда ел басқарған Қонаев тарихтағы тұлған еткен. Алматы абат қалам сендірман жоқ ұлт үшін, әлі та ұлт үшін ауыр талайсыннан өткен. Мың тірілген қазақтың ордасысың, тәуелсіздік таңында мыңға жеткен. Әгігім, әгігім, қазақтың батырлығы зор емес пе? Тарихы да ерлікке тол емес пе? Өткенге көз салмай ақ күні кеше Қытайдағы оқиға келеді еске. Ережесіз жекпе-жек өтіп еді, біз үшін қалды олда бөлек есте. Екі қазақ жолығып ақтық сында түсуге мәжбүр болды ерегеске. Қытайлық ғабит атты қандасымыз тегіне тартып туған бөр емес пе? Ал біздің Айбек деген батырымыз қазақтың даласындай кең емес пе? Жұдырық жұмсамаған бір-біріне екеуі де нағыз мәрт ер емес пе? Қызыл қағаз алса да қырқыспаған біздің елдің ұлдары төр емес пе? Шаршы топқа шалқарбай балаң келді айтыста жекпе-жекпен тең емес пе? Қарсыласым Бибігүл деген ару бәрінен де қиыны сол емес пе? Ерлері елдік тойлап егеспесе жүлде үшін айналмаспын келемешке. Мен үшін Бибігүл мен қырқысқаннан тайсын мен шыққан оңай төбелеске. Әгігім, әгігім, жаңғыртып айт істейтін мұраңызды, қосақын көмейінен жырағызды. Жаңағы айтқан Айбек пен Ғабитұлдай сыйласып қалдырайық бірәңізді. Бибігүлге танытсам биязылық дермекен айтсызаңын жүді бізді. Қызыл қағаз көрсетіп екеумізге, басарым бетім бетіміз басар мекен бетімізге кінәмізді. Өз басым не болса да бақилымын, бейбішпен болсам болды бір ауызды. Қыз жібегін іздеген төлегендей кешіп келдім тар жолда қырау үзді. Айтпақшы айтыстырмай тартыстырмай қоса салса қайтеді сірә бізді. Қызыл балық жеп өскен мына ұлға, қызыл алма жеп өскен мына қызды. Мың жылдық Алматының тойында бұл мың жыл қылып жіберсем құдаңызды. Жүлде үшін бас қатырып не қылайын, ағайын тілей отыр дұғаңызды. Аруыңды аулыма ала кетсем, мен үшін жүлде болмас бұдан ізгі. Әгігім, әгігім, шығасап жан басыңды қададың ай, таңырқап мен де саған қарадым ай. Орындықты сындырып тастамашы шалқарбай, секірем деп жаңағыдай. Қара алтынның елінен келген жігіт, нені көздеп отырсың қарағым ай? Алматыда жаңармай құны қымбат, сенің маған ұнап отыр талабың ай. Сол мәселе, осы бір мәселені сен шешердей, қаттырақ секірсе деп қаладым ай. Бір керемет болар ет жер тесіліп, астыңнан атқыласа қара мұнай ай.
көпшілікке көздерін маған тіккен, тартымды сөз айтайын табандықпен. Жүздерінен нұр төгілген шуақ делім, жақын болып барасың ғой маған тіптен. Ынтымақпен өткізіп сайлауынды, бейбіт елсін беттеспеген жамандықпен. Саңылағын түлетіп түрлендірген, таймас екен талған делің тағаң тіптен. Керемет керім мұндай жерді көріп, ойлайда алмас едім арамдық мен. Атымтай жомарт болып кетер медай, Алматыны бір көргенде сараң біткен. Жұмақ мекен аруға жеті судай, сұқтанып көз жанарың қалам тіккен. Ажарайдай Алматым аман бұсын, қызға бітпес сұлулық саған біткен айы. Тұрғанда таңым атып айым күліп, парасатты жыр айтайын пайым қылып. Шалқар байқасындағы аман мысын, келіпсін жыр майданға дайын күліп. Жалпайған түріңізді көргенен ақ жапырар деп отырмын уайым қылып. Қызыл алма дәм еткен түрің құрсын, қарайсың қайта қайта мойын бұрып. Тәтті сыйдан құр қалмаспын деп отырсын, келдім бе балдай қыздың жайын біліп. Әйтеуір аман бұсың көктем келіп, оянып жетіп келген аю жігіт. Бибігіл шуақты жыр шашып кетер, сен маған боп отырсың ғашық бекер. Жалп өзің алаңға сар жігіт едің, байқамасан адамды да басып кетер. Жақыннан танымайтын біреу көрсе, шоқпардай тұлғаныздан шошып кетер. Айтыстағы тижол емес ақын өзің, салмағы он жігіттен асып кетер. Төбелескен оңай дейсін, мына сенің қарсыласына менің жаным ашып кетер. Жұдырығын тисе болды инфаркт болып, жігері бірден құлап жасып кетер. Төбе шашы тік тұрып құдай білет, тайсында сені көрсе қашып кетер райы. Жақсылыққа көңілде сенім де бар, ертегіге сенетін көңіл де бар. Сарадайын сайланып мен келгенде, өзіңді тапсам қызық өмір болар. Төлеген мен жібектей жарассақ деп, шалқарбай сөз айтпайсын сенім қылар. Мойның қайда жауырын көрінбейді, белдігін тұрған жерін белім болар. Сәл ғана арықтауын керек еді, ойын болса төлегендей теңім болар. Әй, бірақ бір күн тамақ жемей қалсаң, құдай білет ең соңғы демін болар. Саған арықтаймын дегенше Бекежанның оғынан өле салған жеңіл болар. Мен сені отыр екен бүгін біліп, алдайсың жігіттерді күліп жүріп. Түрімізден бір сау жер қалдырмастан, суреттедің сөзіңді шығын қылып. Жаныңнан жын көргендей шошындың ғой, жырым мен кетем десем жылындырып. Әзірейел емес біз көрінгенде, өлтіре салатындай буындырып. Біздерде де аялы алаған бар, қыздармен құшақтасар қыбым біліп. Жақында қанатпенен айтысқанда, қақпайладың көңілін суындырып. Мақсатпен нұрланды да өз алдына, сөйлеспей қойып едің туын жығып. Өзіңде бірыңғайын келдіріп, өзіңде бірыңғайын білдірмесең, ешкім сені әкетпес қуып жүріп. Нарға теңер шалқарды аңға теңеп, бастағаннан тастадың ағыр қылып. Аюдай еркектерді талай әйел, қонжығым деп өткен ғой құнын біліп. Ал сен болсаң анаусың мынаусың деп, әйтеуір танытасың қырын қылық. Бейбішау тазға апарар тапаң, талғамыңды өз басым дей алмаймын білімділік.
Бұл паңдығың біздігіл тастар мекен, баянның да қозысын сүріндіріп, бекежанды бездіру бұлай тұрсын, төлегеннің өзінде түңілдіріп. Әгігім, әгігім, ай. Бейбігіл құлақ салсаң сөзге бүгін, тұлғалылды теңеме езге күнім. Нәзіктік жетіспейді бойыңда деп, ойыңның айта салдың тез жеңілін. Нәзік жанды ұлдарды білгін келсе, олардың да айтайын өзге қырын. Сырға тағып, оқсап жүр әйелдерге, айналасын бояп ап көздерінің. Батыс жаққа еліктеу олар үшін, басым жағы болып тұр безбенінің. Тұлғалы адам көрсе таңғалатын, заманның көрмеймісің өзгеруін. Ал керісінше әйелдер нәзік жанды арттырып алмақ болып лезде құнын. Қаншама жасырам дегенменен апаны көрініп тұр көзге бүгін. Шақалақтар көшеге тасталуда, тым болмаса баламай өзге құнын. Азаматтар әйелге пана болсын, еркектікке сай келіп сөзбен ұғым. Ал әйелдер қоғамға шуақ шашын, күтпестен бір кедергі кезгелуін. Еркектің келбет емес нәзіктікті іздесін жүрегінен өздерінің. Балаңды кешіріңдер, артық қылса бір ауыз сөз жан жағын шарпып тұрса. Бибігүлдің сөзінен шығып жатыр, әйтпесе не қыламын шалқып мұнша. Баласы үшін анасы отқа күйер, бұрынғы аналарға тартып тұрса. Және де жарасымды болар еді, қыз балаға ақылын айтып тұрса. Әйелдің жақсылығы емес пе де, бір отбасы тату боп шалқып тұрса. Еркек қандай боларын мен айтайын, бейбішім жырларыма балқып тұрса. Сен айтқандай аюда басқа да емес, алып дейді атаға тартып туса. Еркекке сұлу болу міндеттеме, жетеді маймылдан сәл артық тұрса. Ернін бояп жүргендер еркек емес, сәнденіп барды киіп барқыт қуса. Нағыз еркек көшеде жігіттерге бір-екі жұдырықпен тәртіп қылса. Аяққа керзетікті киіп алып, еңбек етіп бар күшін сарқып тұрса. Кешкісін үйге келіп шешкен кезде, шіркін ай жұпар иісі аңқып тұрса. Әйгәгім, әйгәгім, ай. Дидарыңа көз салып күлімдеген, бейбігіл бөлісіп ем сырым менен. Аяулы деген қызым асау болып, ағайын мазақ ашты бүгін менен. Мойының жоқ денеңнің майы көп деп, жуас қызың жүректі тілімдеген. Айтпақшы белімді де сөз қылдың ау, жер қалмапты көзіңе ілінбеген. Суретке де дәл бұлай түсірмейді ау, суреттеп тастадың жырың менен. Кетәрі еместігің көрініп тұр, жарың осы боламау түбінде мен. Ас ішпей арықта деп талап қойдың, жан едім ауқат десе мүдірмеген. Есті әйелдер күйеуін қара суға семіртіп, жаным деген күнім деген. Ал сен болсаң ол жағын уайымдама, бір сеннен артылмайды білім деген. Не берсең де арықтап қаламыз ау, дәл мына ызыңдаған түріңменен. Әйгәгім, әйгәгім, ай. Жөн болар сөзімден де бір жақ кетсем, жігітке жараспайды құрғақ кетсем. Батыс жақтан келіп ем, ескеріңдер, дөрекілеу кетемін жырлап кетсем. Күлкі болған болмасын бұдан кейін, өкінбейсің өзіңмен бірге ап кетсем. Сиыр сауып шарбаға шыңдаласың, киелі тай сойғандай құмжақ көтсең. Алдымен анам бәрін үйретеді, жүрсің ғой қала жақта үлгіп көптен. Әйтпесе бұқа қайсы, өгіз қайсы, бәрін сауып аларсың зулап кетсең. Біздің жақтан жылы сөз естімейсің, үйреніп кетесің ғой шулап көппен. Қысқасы өзім шешім қабылдайын, қыздардың назы бітпес тыңдап кетсең. Одан да жақсылық пен жауабыңды айт, әй шайға қарамаймын шындап кетсем. Әйгәгім, әйгәгім. Барлығына кінәлі мылтық тіл ғой, сөзің мен бибігүлді үркіттің ғой. Мен саған қыз
бол дегем жоқ, шалқарбай әзіл ұқпай құртып тұр ғой. Еркектік болмысына күмәнім жоқ, бостан босқа маңдай терді шылқыттым ғой. Жаңағы айтқан аяғының жұпарисі шешпей ақ шақырымнан ыңқып тұр ғой. Сендегі қазақтықтың жұпарисі әтірден де мұныс артық мүңкіп тұр ғой. Жанашитын болса егер дос осындай, қалмасын әңгіменің бас ашылмай. Адасқан адамдарға жол көрсетер киелі пайғамбардың асасындай. Қазақ десе ызындағым кеп тұрады кешегі Ахмет атам масасындай. Орынсыз сөйлесе егер он бас адам, мен қалай шалқарбайды жолға салам. Ызыныңнан арықтап кетем дейді, шаруа болып тұрма олдасаған. Әйел заты жаралған сөйлеу үшін өзінің болмысынан танбас адам. Бибігүлдің ызынына шыдамасын, дей алмаймын қоржынына ол жасалам. Қазірден ақ құлағын шаршап тұрса, үйлі болу қиын болар онда саған. Мен бірақ талғамыңды түсінбедім, сен сонда не қаладың о жасаған. Ызыңдамай, ызғандамай іздемейтін мылқау қыз керек пе еді сонда саған ай. Бибігүлдің еркелеген тілі бал ғой, еркелікке мұның тағар сыны бар ғой. Қалжың менен шалқарбайды қамшылап ем, сөз көтермей шөгетін ірі нар ғой. Назын көтер алмай бұл жігіттің білімсіз деп ұрысатын жыны бар ғой. Өткенде бір айтыста бұл шалқарбай, папымның туфлиін киіп келдім деп айтқан ел жұртына сыры бар ғой. Аю десем неменеге шамданады, қоянға теңеу керек мұны бар ғой. Енді сәл шымшыласам жылап қалып, шалқарбайдың ащы шығар үні бар ғой. Папасының туплиін киіп алып, мамасына қашатын түрі бар ғой. Бұл сегер қазақ үшін әр таң жайлы, қалайша тілімізден бал тамбайды. Қыздар тектес жігіттерді айтпай ақ қой, бұл күні көз көріп жүр жалпондайды. Топ 91-лер деген бір топ пайда болды, өздерінше әнші боп ән таңдайды. Әлгілер азаттықпен аттаспыз деп, өнеше үзілгенше айқайлайды. Шашын бояп құлағына сырға тағып, жігіттік намыстарын талқандайды. Ел басына күн туса қайта менің осы отырған ақын досым жалтармайды. Қыздай болған жанағы сол жігіттер білмеймін ертең қалай жар таңдайды. 91 деген топтың мәселесі тынар меді басқа түссе сарсан қайғы. Төбесіне апарып тастай салса 91 килограмдық шалқарбайды. Арман жатыр екен ішіңізде, бір Алла жар болсыншы ісіңізге. Сен мені дым білмейді деп уайымдама, қайта бізді бақ боп қонар құсымызде. Бибігүлді адал жар ғып алсаң егер, таппасың менен артық пысық өзге. Күн сайын ерте тұрып сиыр сауып, балғаймақ тигізермін тісіңізге. Махамбеттей оңылды тауып берем жігітім сенсен егер күшіңізге. Ызынымды шығармай тыныш жүрем, кедергі келтірмеймін ісіңізге. Осы айтқанымның барлығы шалқарбай ау, бұйырса орындалат түсіңізде ай.
батыр емжібек бе деп түбіт бе деп мінезің енді-енді шығып келеді. Айдай қыз көңірене бастады ғой әпәсем әуелгіде күліп кебет. Мен сені жолға салам деп қояды қыз бастаған көш қашан ұлық боп ет. Әйел заты сөйлеуге жаралған деп шығардың аяқ асты қалық бөлек. Еркек мұлқау болсын деп кім айтыпты? Бұл сөзіңнен көңілге күдік келет. Жалғыз ауыз менде деп жақсы болмас ерін әйел отырса сілік білеп. Мұлқауыз ал дегенің қызық болдау отырсың бармағыңды бүгіп не деп. Мен білетін мінезі қыз баланың Алматының кешіндей тымық келет. Сөзіне қарап тұрсам бейбішкеде құлағы естімейтін жігіт керек. Әгігігім, әгігігім ай. Қапты деп қармағымды іріп алып, отырым білегімді түріп алып, сен әкетпей өзім ақ барамын деп, жалғадың ойымды бір күліп алып, бәрін өзі қойыпты үйлестіріп, рұқсатсыз түсіме де кіріп алып. Мамамды да мәз қылып қойыпсың ғой енеңнің екетпестен тілін алып, сиырдың бәрін сауып үлгеріпсің таңертең ерте менен тұрып алып. Бәйбішесі бобапсың біздің үйдің, он шақты ұл мен қызды туып алып. Қалап тұрған ойыңды отырсың ау, түсіңде көресің деп бұрып алып. Өңіне айналдырсын деген шығар жоспарды тімәріден құрып алып. Айлаңды іске асырмақ боп отсың ау, менің аңқаулығымды біліп алып. Әгігігім, әгігігім ай. Бейбігіл ары таза бөпе қыз ғой, бөпе болса аялап өтеміз ғой. Екеуіміз отау құрсақ жаман болмас, болашақ анам менен әкеміз ғой. Екі жас жарасын деп бірінші алла жұп қып қойған жүрсіндей көкеміз ғой. Екі ақын бір ошақтың отын жақсақ, талай-талай жеңіске жетеміз ғой. Жүрсін мен бақыт жамал анам құсап, екеулеп елге қызмет етеміз ғой. Сүймеймін күймеймін деп әңгім айтсаң, ол сіздің ең өрескел қатеңіз ғой. Махаббатты қайтесің шабалақпен, бұл біздің халық қиған некеміз ғой. Кімдер сүйіп қосылып жатыр дейсің, бара-бара сүйісіп кетеміз ғой. Әгігігім, әгігігім. Осы мен айтысымды тәмәмдаймын, бітетін кезі келді жанармайдың. Бағыңа бауыр жандай әкім келді, жағдайың оңалар деп бағамдаймын. Айдақардың қасында ұйықтап жүрген сіздерге қай кезде де алаңдаймын. Бірлігіміз жарасын әрқашанда, одан артық жақсы сөз таба алмаймын. Жаным күнім аман бол бейбігілім, мен сені ешкімге деп бере алмаймын. Мың жылдық тойларыңыз құтты болсын, мұндайдан мен де қалыс қала алмаймын. Тілегімді жеткізсем дегенім ғой, өйткені күн әйтпесе күндегінде төре алмаймын. 2000 жылдық тойды тойлар күн болсыншы, талайың көреді ғой ел ондайдың. Оны енді оны өздерің жақсылап өткізіңдер, өйткені мен ол тойға келе алмаймын. Әгігігім, әгігігім. Жоқ сезімді сен маған шақыр дейсің, махаббаттың қымызын сапыр дейсің. Көңілімнің қалауын таппай жатып үйренісіп кетесің мақұл дейсің. Махаббатсыз дүние бос деген абай, соны білмей өзіңді ақын дейсің. Сезім саған аса қажет болмас егер, неменеге маған бұл жақын дейсің. Онда сен де басқа қызды ала салшы, сүйген қызыңды алып жатыр дейсің. Ай,
айтыс деген биігі ғой өнерлердің, көз айыма атанған көрерменнің. 70 жыл бодандықта жүрген кезде қайран қазақ қиналып не көрмедің. Ал бүгін азаттықтың таң атқанда тілмендің дәстүрінді егелендің. Еркелеп отырайын ел алдында, өйткені мен де сендей егеменмін. Көк туым асқақтаса көк аспанда, мен қалай биігімнен төмендермін. Көк тасы Самарқанның еріп бүгін, ел көңілі шаттыққа кенелген күн. Қазанында қайнап тұр наурыз көже, дүйім жұрт бір бақытқа бөленген күн. Ағайын құта келсін баршаңызға, Бибігүл мен Шалқарбай теңелген күн. Айын бұл жігіт мені менен санасама, жоқ әлде көңіліме қарасама. Бибігүл көнеді не көнбейді деп өзінше сахынада палашама. Мен саған жауабымды қазір айтсам, өзін айтшы ел алдында жарасама. Арибамды сақтаған қыз едім ғой, бірден көніп кет алмаймын көре сала. Ел алдында төпелемей қоя тұршы, қалғанын шешеміз ғой онашада. Ел барады қадалған жанарыңыз ай, мен болдым ба бүгінгі қалауыңыз ай. Бақыт жамал апамдай жар табам десен, сіз әуелі жүрсіндей бобалыңыз ай. Жүзгелілік жігітке жарасар мекен, 45-тен салмағы жоғары қыз ай. Алда жалда бір сұмдық боп қалып жатса, жүрсін ағам өзіңізге обалымыз ай. Қаранарым ай, қаранарым ай, бір түрлекен дәметіп қарағанын ай. Шәкетайым ай, шәкетайым ай, қалай қидың осыған көкетайым ай. Кунфу пандамай, кунфу пандамай, екеумізді қолдайтын жұртым қайдауай. Шаттанайығай, бақтабайығай, ел қолдаса осымен аттанайығай. Жақсы, рахмет. Құркендерің болсын. Қазылар, Шалқарбай Ізбасаровтың өнеріне баға беріңдер. Бір тоғыз, төрт он. Бибігүл Тілебалдинова баға беріңіздер. Бүгінгі он.